бізді ата бабаларымыз дихан болып өткен хаммамызды. Мен өзімді рахматлы атамам дихан болған, өзімді қыстаманда атамам фақат қауын еккен. Бұ түшкен жайымам, қайнатамам фақат мен кегенді қауын білен шұғырланген. Ертегі кеч қауынлар екерді. Шуңа балларым өргеніп шын дауым еттіріп келетті де. Чаруа дихқанчылық біздігі, чаруа дихқанчылық. Шуны арқастан. Хамма мехнат білен. Хажыларға барады арттырып. Тойлар қыламыз. Худа қаласа, мана менім келін қығанмен. Хамма шы дихқанчылықларымыз еғіп беріп, арттырып, той қыламыз, қыс шығарамыз. Еп ішамыз. Етеді худа қаласа, хаммас. Мана шы дихқанчылық дейм, әкі өкілер ортада. Мысал, 10 гектар ер аған болса, 3 кіші, 3 ярым гектардардан түшіепті де, 3 гектарлардан ашық. Бұлар ортада өзләрі ішлейді. Әгір етішмесе адам салады. Хәммәсі ортада болады. Та мына азы үйге келгенде, қақыларын ортада қыламыз да, сатқаннан кейін пұлын бөліп аламыз өзләріміз келісіп. Біз күн тәртібіміз ертелеп, әсілі 7-ден башланады. Адамларды 5-6-та аял саламыз. Қоғын 2 машин, 3 машин кеп қоса, адам саламыз. Әгер 1 машин кесе, өзіміз айлағы қыптешейміз де. Оларам құры тұрмайды, бізден пұлап үйге ішлетеді кәм күсіге. Кейін қайынларым шыны қонқақты, құрған қонқақларды бар көп, Самарқанға үйкілейді. Анау, чичуаралар, майыз, яңғақ орап, шы құрғанны өзілері шетті аялларға береді. Хәммәс орап береді. Замын шы аял атырап қошынларымыз хәммәс шығылын шығылынады. Жәннәт мевәсі деп әтелген әвәлден. Чүнкі бұның пұчағы ем зая болмайды. Малылар қышы білен еп шығады. Ұрығыны бар кү, ұрығыны ем сатамыз. Хеш нәрсәсі ұвал болмайды да бұны. Еғіп қышқа ғамлап қойсаңыз, малыңызға ем сату алмайсыз. Өтіп, үстіге керек сеп бері өреміз. Өзімізден шықса да хәммә нәрсә бізге. Шын үшін бұны жәннәт мевәсі жәннәттен шыққан дейді. Мына шы четке қауымларды берады балаларымыз, қожайынларымыз. Четке өткізеді де, оннан мына шы қалған остаткалары да, шыларды зая қылмай алып келеді, біз қақы қыламыз кейін. Бұлар ам шырын, фақат яқа барышқа шыдамаса керек те. Сізден теріп-теріп шы коробкаға алады, шыннан қалғанларын біз зая қылмай қақы қыламыз. Бұл қақысын ем четке Самарқанға алып барып балаларымыз тапсырады. Өздері шұғылданады шы білен. Құртылған қалда майыз яңғақ, оны майыз яңғақты базардан алып келеді. Орап 4 қыл, 5 қыл шәкілді. Мәшінде азы пластмассовый ыдышлар шығып кеткен кү, шыларға яхшы упаковка қып, қағазларды бетіге шы жапыстырып, 1 тонна, 2 тонна қып алып барады. Қайыныларым шұғылданады шы білен. Дамалышқа күн қысқарып қалды. Уақыт кетіп қалады деп, оқатыларымыз да дәрі шығамыз да. Үлгіршіміз керек. Ыссық күннен пайдаланып, яны әпкесе құртып алышымыз керек. Үйлеріміз, тойларымыз, хәммәсі мәші дихқанчылық, шаруашылықты арқасыздан әйне. Ол еткен ішілер. Өзіміз өргеніп кеткеніміз. Кімлергәдір қиындыр, лекін біз өргеніп кеткеніміз. Налмай мен бұл хайаттан. Оғысынларымыз білен біргәлікті. Көпчілік болса, көп іштейім қып кетер екен адам. Базарға ем башқа вақытымыз оңай қалады. Нөбет білен барып келеміз. Қызларды оқытқанымыз, балаларымыз енді бітті оғылымды оқытамын дейдім. Өші дихқанчылықты техниканы тәнләді, зілхейдейді. Чаруа дихқанчылық бұрын шұғыланады. Ата-бабамыздан қаған кәсіп. Қызларды оқыты еппіз лекін. Әзіргі пәйтті оқышам керек. Фақат дихқан чаруашылық бұрын қамаш керек. Әзір оқыған яқшы лекін. Енді біз енді оқымадық, балаларымыз оқысын. Оқытқан яқшы. Мына бұл нәрселерді өзіні тәйірлеген қызлар бар. Асасан үшін өзі қолдан келеді қызлар. Мәселен, біттәсі чичуара қылады мана, чичуара дейді бұны. Мына бұны сач өрім дейді. Бұны сач өрімді башқа қыз қылады, чичураны башқасы қылады. Мына бұны ташбақа дейіледі. Ташбақаны башқалары қылады. Мына бұл степ. Мына. Бұны өзінің қалпы бар, қалпқа салады дағы басып, өзі размерінде кесіледі. Мына бұл шоколад. Кейін бұның түрлері көп. Плита дейіледі. Яна вафли дейіледі дегендер бар. Енді шындай қандай бір үшін қолдары бар да.
Mana shunday qilib tayyorlanadi. Bu aslan o'zimizda ichki bozorlarga sotiladi. Ichki bozorda mana Samarqandda sotiladi. Endi ular kim qayoqlarga jo'natishi mumkin, turistlar kelib olishi mumkin, shunaqa. Biz faqat tayyorlab beramiz. Sezonli narsa bu. Bu yil bo'yi davom etmaydi bu. Sezon chunki qovun pishsa bo'ladigan narsa-da bu. Ichki bozorga qovun sotilgandan qolganlaridan tayyorlanadigan narsa. Kelishilgan narsa sotiladi, masalan 20 000, 25 000, 23 000 bozorga qarab narx bo'ladi. Bitta narxda turmaydi bu. Masalan 25 000, 23 000 turmaydi. Bir kun 26 000 bo'lib qolishi mumkin. Kechagi narxlarda 18 000, 19 000, 22 000gacha ham bo'ldi. Kilosi 2,5 000dan tayyorlaydi. 2,5 000, bir kilosi 2,5 000dan tayyorlab beradi. Qog'ozi, mayizi qo'yiladi, hamma upakovka, etiketkalar qo'yiladi. Ana endi bu keyin mana shunaqa holatga keltiradiki, bozorga olib chiqiladi. Qayerga tushish kerak? Manetda